Жаурап кеттің, такси тоқтатшы. Е, қалай тоқтатамын мен? Оны білгенде тамақ ішпейтін едік қой. Бірдеңе тоқтат сен таксиді. А, менде бір идея бар. Қандай идея? Қазір таксиге отырайық, көресің, такси келе жатыр ғой как. Көке, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Көке, Ташкентский Сейфуллин аға. Ташкентский Сейфуллин қанша болады? 400. 400. Кеттік. Давай, кеттік, отыр, жүр. Көке, ау, не, ана бір қазір челлендж деген нәрселер бар ғой. Иә. Қазір бір сіздің машинаңызбен челлендж түсірейік та, аға. Хит болып кетесіз, аға, ойбай, жұлдыз боласыз, аға. Жұлдыз Давай боламын. сіздің машинаңызбен түсірейік. Кеттік. Аға, қазір мына біздің соткамен береміз де, міне, осы соткамен түсіріңізші, біз мына челлендж түсіреміз, сіз ақырын айдап отырыңыз, біз жүріп отырамыз, иә? Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Жынды қашып кетті, әкесі қалды. Ақшасын бермей кеткенсің ғой. Ей, жан, сотка ше? Ей, сотка ше? Бірақ жақсы челлендж екен, е? Кики, love me.